Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Асыл арна телеарнасының эфирінде жарты сағат бағдарламасы басталды. Бүгін біздің студиямыздың қадірлі мейманы Қазақстан Республикасы Жазушылар Одағының әдеби қызметкері, жазушы Бейбіт Сарыбай мырза. Бейбіт, қош келдіңіз студиямызға. Қош көрдік. Көңіліңіз қалай? Жақсы, әдемі. Бейбіт, сіз жазушы деп таныстырып жатырмыз. Осы сіздің алдыңызда, осы дәл сіз отырған орындықта біраз жазушылар, журналистер, сатириктер, қоғам қайраткерлері отырды ғой, енді біраз кісілермен сұхбаттастым. Солардың бірі, тіпті бірнешеуі деп айтайық, сізді шәкіртім деді, сізді сатирик деп айтып жатады. Осы сізді сатирик деп айтсақ, сізді сатирик деп таныстырсақ, осы бір ренжіп қалмайсыз ба? Көңіліңізге келмей ме? Жоқ, көңіліме келмейді. Бір нәрсе бар, бұл жерде мен егер сатирик деп айтқанға қарсы болатын болсам, сатира жанрын төмендеткендіктен емес. Керісінше жоғарылатқандықтан бас тартамын. Өйткені жаңағыдай сатирик деп атану үшін сатира жанрына еңбек сіңіру керек деп ойлаймын. Егер мен сатира жанрына еңбегім сіңсе, сол сатира жанрында бір сүйекті дүниелер тудыра алсам, сол салаға бір жанрға елеулі еңбек сіңірсем, онда мен мысалға сатирикті таныстырса ешқандай қарсы болмас едім. Рас, біраз сатирик ағаларымыз бар, олар өзінің кейінгі ізбасар інісі ретінде, жолын жалғаушы ретінде көреді, шәкіртім деп айтып жатады. Ол кісілердікі де дұрыс, жақсы ниетпен, ізгі ниетпен айтады. Бірақ мен енді өзімді сол сатирик деген атқа лайық емеспін деп ойлаймын. Екіншіден, енді айналып келген кезде әр салаға бір жабыса беруге болмайды деп жатады ғой. Қарап тұрсаңыз, енді біресе проза жанр, біресе поэзия, біресе сатира, енді қалған драматургия ма деп айтуы мүмкін біреулер. Мысалға қарап тұрсаңыз, енді бұл әр сала емес деп ойлаймын өзім. Мысалға мен осып жүріп медицина саласында жармасып, одан қалса басқа салаға ауысып жүрген жоқпын. Мысалға физикамен айналысып жүрген жоқпын. Барлығы бір ғана сөз өнері ғой, сондықтан әртүрлі жанр болуы мүмкін, бірақ барлығы сөз өнері дей тұрғанмен мен өзімді негізі алдыға қойған мақсатым мен журналист болу да емес, сатирик болу да емес, басқа да емес, мен таза кәсіби прозашы болу менің арманым, негізгі мақсатым сол. Осы жолда еңбек етсем деймін, сондықтан да көп жағдайда егер менде ресми таныстыру керек болып жатса, осы жазушы деп атағанымды өзім жөн көремін. Дегенмен сатира туралы бір-екі сұрақ қояйын. Енді әлеуметтік желіде болсын, жаңа өзіңіз айтқандай, бұрындары студент кезіңізде ме екен, біраз осы сатира жанрында қалам тербегеніңізден хабардармыз ғой енді. Осы сатираны күштілердің қаруы деп оқытты ғой бізге, кәдімгі Қожакеевтің сөзі. Осы сатира несімен күшті? Бір шымшып отырып, сынау несімен бір артық? Аузында әзілі жоқтың қойында шоқпар болады дейді. Демек бұл әзіл деген сөз шоқпармен тең деген сөз. Мысалға, егер сіз күштісіз, аузыңызда әзіліңіз бар, ал соған қарсы жақтың аузында әзілі болмаса, ол сізге шоқпарын ала жүгіреді. Демек ол осы жерден бір нәрсені түсінуге болады деп ойлаймын. Бұл шоқпардан ауыр нәрсе. Біріншіден сол. Екіншіден жаңағыдай бір ғана адамды сынаған кезде сіз оны жай ғана кәдімгі қарама қаламен сынағаннан көрі, жанды сатирамен сынағанның оның өтімділігі егесе деп ойлаймын. Мысалға және үшіншіден, сіз біреудің бір мінін айтқыңыз келсе, сіз оны жай ғана жазып шықсаңыз, ол адамға бір ренжітіп алуы мүмкін, өкпе тудыруы мүмкін, өкпенің артынан кек тууы мүмкін. Мысалға Жарасқанның Ғафу Қайырбековке арнаған эпиграммасы бар да, қазір толық есімде жоқ, жобасы нобайы төмендегідей. Журналдарды парақтасаң ғафекең, теледидарды қарап қалсаң ғафекең, радионы бұрап қалсаң ғафекең, мынау тұрған оңашалау ғафекең деп кірбем, мұнда да отыр ғафекең дейді. Қарап тұрсаңыз, ешкім ренжітпейді, ешкім жанын ауыртпайды. Нәзік әдемі әзіл, юмор, қалжың, ненің аға деген әзіл арысқан назы мысалға. Енді осында мысалға жазыңыз шық кәдімі мақала қылып.
Ғафу Қайырбеков эфирден түспей кетті. Қазір қай жерде де Ғафу Қайырбеков деген сияқты нәрсен. Мысалы, сол кезде Ғафуға мысалы ренжу мүмкін еді. Ғафу Қайырбековтің айналасындағы ол кісіні жақсы көретін күллі оқырмандары мысалға жарасқанды жек көруі мүмкін еді. Ал енді мынандай әп-әдемі эпиграммадан кейін ешкім ренжи алмайды, ешкім өкпелей алмайды. Шын мәніндегі кезде бұл жаңағыдай шындықты күлкіге, әзілге, юморға орап жеткізу ғой. Бұл мысалға қиынның қиыны. Енді бұл менің өзімнің ойым, енді сол кездерде Қожакеевтің айтқан уақытында, ол сол кезде шын мәніндегі кезде бір шетінен сатираның сатира болып тұрған кезі еді. Мысалы, фельетон. Егер бір газетте бір ауданның қазіргі тілмен айтқанда әкімі туралы фельетон шығатын болса, ол сол ауданның әкімінің басына қара бұлт үйірілді деген сөз еді сол кезде. Одан міндетті түрде тексеру болады, баратын, одан міндетті түрде нәтиже шығатын. Шын мәнінде ақыр соңында жаңағы ауданыңыздың әкімі қудаланып тынатын ақыр жаңағы, егер фельетондағы нәрселердің барлығы нақты дәлелденетін болса. Көрдіңіз бе, сол кезде бұл күштілердің қаруы болатын. Қазіргі Фимбол деп жатамыз ғой, қаржы полициясы. Қазіргі қаржы полициясы қандай болса, сол кездегі жаңағы сатира сондай болған ғой, фельетон. Сол кезде айтылған сөз деп ойлаймын, күштілердің қаруы деп. Ал қазіргі кезде, мысалға, соншалықты бір күштілердің қаруы болып тұрғаны шамалы. Қазір осы бір біздің эфирлерде, біздің сатира театрларында осы бір арсыз күлкі дейміз бе екен, бір дарақы күлкі көбейіп кеткен сияқты. Әрине, ол халықтың сұранысы деп айту бір бөлек әңгіме. Болмаса осы актерлар енді осы халыққа барынша әйтеуір күлкілі болып көрінсек болды деген бөлек әңгіме. Бір осының бір орта жолы, осының бір алтын көпірі, алтын жаңағы баспалдақтар жоқ па осының ортасын алатын? Бұған не кедергі болып жатыр мысалы? Жоқ, жоқ емес, бар ғой. Бұның жалғыз кедергісі бар. Жаңағыдай біздің білімсіздігімізден шығар мысалы, біздің деп отырғаным жаңағыдай олардың десем жұрттар мені кінәлауы мүмкін, сондықтан оларға өзімді қосып айтайын, сонда кішкене жеңілдік түйеді өзіме де, сен түгіл өзімді айтып отырмын ғой деген сияқты. Біздің кемшілігіміз білімсіздік. Сол жаңағыдай бұның кедергісі білімсіздік деп отырған сол, білімсіздіктен біз араға жоғарыға көтере алмай тұрмыз. Бұл жаңағы күлкі арсыз дегенге келмейді, бұл жаңағы кәдімгі біздің қазақы қалжыңды, қазақы күлкіні төмендетіп алуымыз білімсіздіктен. Егер білімсіздік, біз білімді болсақ, біз ізденімпаз болсақ, біздің жаңа актерларымыз, сатира жазып жүрген адамдарымыз барлығымыз соны көтеретін едік биікке. Екіншіден, бұл таза бұқараға қызмет ету. Мысалға, поэзия жанры, бір жақсы жер поэзия жанры, ол оқырманға қызмет етпейді. Өзімен өзі дамиды. Мысалға, оқырман сол ақындарға ілесіп отырады. Ақындарға ілесіп отырады. Шын мәнінде. Ақындар өздерінің ізденісімен, өздерінің білімділігімен поэзияны көтеріп бара жатыр да биікке. Оқырмандар ақындардың артынан соңынан еріп, олар да биікке көтеріліп бара жатыр. Сөз түзелді, тыңдаушы сен де түзел. Сол заманнан бері қаратай қалыптасып қалды. Прозада да сондай. Мысалға, жазушылар өздерінің қал қадір жеткен жерге дейін өздері нені жазғысы келеді, қалай жазғысы келеді, соны жазып келе жатыр. Оқырмандар қал қадірінше ілесіп келе жатыр. Ал бізде сатира дегендей, халық не қажет етеді, соны қояды. Шын мәнінде деген кезде бізде арзан күлкі, дарақы күлкі, ешқандай астарсыз күлкі көбейіп кетті. Көрермен соған күлетін болды. Актерларымыз солай күлдіретін болды. Бұл біріншіден. Екіншіден, шын мәніндегі кезде біздің актерларымызда, жаңа сатира актерларында ешқандай ізденіс жоқ. Не бар, соны күлкі қылады. Шын мәніндегі кезде қазір сізге айтайын, біздің сатира қазіргі дәл қазіргі уақыттарда сатирамыз анекдоттың деңгейіне түсіп кетті. Шын мәніндегі кезде анекдот пен кәсіби сатираны көрермен ажырата алмайтын деңгейге жетті. Қазір мысалы көшеде айтылып жүрген анекдотты біздің актерларымыз ертең соны жаңағыдай көшеден естіп, соны сахнаға алып шығып, көшедегі халықтың өзіне айтып беріп тұрады. Өз бидайын өзіне орып беріп. Бұл не? Бұл білімсіздік таза. Егер ол ізденетін болса, әдемі дүниелер тудыратын еді, шығаратын еді. Бұның жалғыз ғана себебі бар. Ізденістің жоқтығы білімсіздік.
және жауапкершіліктің жоқтығы. Жанр алдында жауапкершіліктің жоқтығы, өнер алдында жауапкершіліктің жоқтығы. Енді ел де бұны жұтып отыр ғой кәдімгідей. Ел жұтып отыр. Енді мынандай нәрсе ғой қазір. Егер 90-шы жылдар болса, 90-шы жылдар болса, халық қара нанды жеп қана отыра береді, қара нан жеді, алдындағы картобын жеді, етін жеді. Басқа еш нәрсе қалаған жоқ. Сол нәрселермен қарын тойғанына шүкір деді, тәубе деді. Өткені ол кезде банан жоқ еді, ананас жоқ еді. Кейіне келді ғой, банан да келді, ананас та келді, бәрі бар қазір. Сондықтан таңдайды. Таңдағаннан кейін барып жаңағы қашанғы картошка жейміз, бір уақыт банан жейік, ананас жейік, витамин көбейсін дейді. Қазір біздің қазір сатирада тура осы 90 жылдардағы әлеуметтік жағдайымыз сатираға келіп тұр мысалы. Таңдау жоқ. Бергенің жей береді, бергенің жей береді. Соған келіп тұрмыз міне. Қазір мысалға Абайдың жазған әр өлеңі дәл бүгін оқыңыз, енді бір ғасырдан оқыңыз, кез келген уақытта оқыңыз, сол өлең қалпында қалады. Әуезовтің әңгімелерін қай ғасырда, қай уақытта, қай жылы оқыңыз, сол бағасында қалады, сол қалпында құнын жоғалтпайды. Енді сатираға келетін болсақ, сатира қартаяды. Бұл енді біздің сатириктердің кемшілігі емес. Бұл сатира жанрының өзінің бір ерекшелігі. Сатирада да өлмейтін дүниелер бар. Сатирада өзі екі түрлі бағыт қой мысалы. Сатирада жаңағыдай біреу заманның кемшіліктерін түйреу, заманның кемшіліктерін түйреудің сатира, мен жаңа ескертіп отырғаным сол. Мысалы 90-шы жылдардағы жағдайды түйреген нәрселер бүгінгі көрерменге түсініксіз. Бүгінгі көрерменге ешқандай күлкі шақырмайды. Иә? Ал енді мысалға Оспанхан Әубәкіровтің дүниелері бар мысалға. Өлмейтін тақырыпта жазылған. Әзіз Несиннің мысалға неу еменесі мысалға. Уақытқа бір қоғамға сол кездегі бір оқиғаларға ешқандай қатысы жоқ. Осындай дүниелер өлмейді кәдімгі. Бұлар енді кәдімгі жаңағы қалай түсіндірсе болады. Жаңағы мен айттым ғой, поэзияда, прозада шығармалар бар дедім ғой, прозалық шығармалар. Олар сол деңгейде шын мәніндегі кәдімгі әдеби туынды ретінде жазылғанда, сол дүниелер өлмейді. Еке, сіз әлеуметтік желіде белсендісіз. Осы белсенділік сізге не үшін керек осы? Белсенділік маған ешқандай да керек емес шын мәніндегі кезде. Мен бір осы әлеуметтік желіде белсенді болайын деп ойлаған жоқпын. Және белсенді болайын деп алдыма мақсат қойған жоқпын. Және бір бір апта 10 күн жазбай кетсем, мен белсенділігім төмендеп қалды ғой деп қайғырып мұңайған жоқпын. Мен белсенді болайын деген жоқпын. Енді бір әңгімешіл адам болады ғой бір. Бір нәрсені көрсе бір сөйлеп қалғысы келіп тұратын. Ол мүмкін менің кемшілігім шығар. Бір нәрсені көрсем сол туралы айтқым келіп тұратын, өзімдік пікірімді айтқым келіп тұратын, көзқарасымды айтқым келіп тұратын. Бұл сол ғана. Шын мәніндегі кезде егер бұл үлкен бір еңбекті талап ететін болса, мен осыншалықты белсенді болмас едім. Қазірінде бұл әлеуметтік желіден мен қазір қалтамда жүр мысалға. Ұялы телефон қалтамда. Мен істеймін мысалы. Мен бұл бір нәрсе жазайын осы әлеуметтік желіден нәрсе оқиын демеймін. Қазір мен балабақшаның ақшасын төлеуге банкке бардым. Банкте алдымда 20 адам кезекте тұр. Ал 20 адамның кезегі өткенге дейін менде жарты сағат уақыт бар. Жарты сағат уақытта мен істеймін. Сол жаңағыдай әдет болып қалған қарап отырамыз мысалға. Елдің барлығы үн қосып жатыр, пікір қосып жатыр, оқып жатыр. Бізде оқисын, мынау дұрыс шығар, мынау дұрыс емес шығар. Сол өзің көзқарасыңды білдіресің. Сол ғана мен айтпасе бір бұл жерден бір белсенді болып өзім жаңағындай бір биігімді ұстап тұрып сол арқылы қаржы тауып отырған жоқпын мысалға. Біреулер болады ғой мысалға, егер телеарна болсаң өзің рейтингіңді ұстап тұруың керек, сен сол арқылы жарнама аласың деген сияқты. Маған ешқандай қажеттілік жоқ. Еке, осы әлеуметтік желілердің шығуымен қоғамдағы кез келген адам бір өзінің ойын, пікірін бір үлкен аудиторияға айту мүмкіндігіне бір құқығына ие болып кетті. Бұрын мұндай жоқ еді. Бұрын кәдімгі арнайы оқыған адамдар, арнайы журналистер, болмаса сол саланың мамандары, ақпарат саласының бір үздіктері деген сияқты ойланып, екшеп деген сияқты ғана елге бір сөз жолдай алатын. Ал қазір кез келген адам
жаңағы өзіңіз айтып отырғандай қалтасында ұялы телефоны арқылы кез келген ойын, сөзін елге ұсына алады, жариялай алады. Осы қаншалықты қауіпті? Осы болмаса қаншалықты дұрыс? Енді былай деп айтайық, сол жерде отырған адамның бәрін ақымақ демейік және бәрін данышпан демейік. Мысалға біз бір 7-8 адам таңдап беруге хақымыз жоқ қой. Осы кісілер айтсын, басқалар үндемей отырыңдар деуге хақымыз жоқ. Шын мәніңізде мысалға бір Қостанайдың арғы бір ауданның түкпірінде отырған бір балада мысалға өзіндік үнін қосып отыр. Сен еш нәрсе білмейсің. Сен қоя тұрсайшы, сен аузын жапсайшы деп айтуға біздің ешқандай қақымыз жоқ қой. Бұл бір шетінен қарағанда сол. Бір бұның қауіпсіз жағы, қауіпсіз деп айтар едім. Қауіпсіз деп айтар едім. Елдің барлығы айта берсін. Кім не дегісі келсе соны айта берсін. Бірақ біздің адамдарда кішкене егер түйсік болса, азгем білім болса, азгем парасат болса, бұның ешқандай қауіпі жоқ. Өйткені сәл-сәл білімі бар, сәл-сәл парасат пайымы бар адам, бірнәрсен пайымдай алатын адам, ненің не екенін бәрін біліп отыр ғой, біледі мысалға. Сол тұрғыдан қараған кезде қауіпсіз. Мысалға мен өзімді мысалға соншалықты бір парасатты, білімді, пайымды адамын деп санамаймын. Бірақ дей тұрғанмен көз ашық адам ретінде бір санаймын өзімді көз ашық адам деп білемін. Көз ашық адам ретінде маған ол ешқандай қауіпті емес. Мысалға қазір мысалға бір ғана нәрсе туралы 100 адам отырса 100 пікір айтады. 100 пікір айтады. Мен сол 100-нің артынан еріп кете бермеймін. Мен өзіме қажетті бір адамның пікірін дұрыс деп санаймын мысалға. Әркімнің өз шындығы бар дейді ғой. Сол тұрғыдан қарағанда. Бірақ әлеуметтік желінің бір қоғамдық пікір қалыптастыратын рөлі бар екеніне көзіміз жетті ғой. Жетті. Сол тұрғыдан қарағанда мен мысалға білемін. Кімнің пікірді қандай оймен, не оймен, қандай мақсатта жазып отырған бәрін білемін. Иә, мысалға, он адам пікір айтса, онда бүкіл пікірін оқып шығам, қайсынікі дұрыс екендігін білемін, қайсысы қателесіп отыр, қайсысы әдейі қателесіп отыр, қайсысы өтірік жынды болып отыр, бәрін біліп отырам. Егер мысалға адамдардың барлығы осылай бір таразылай алатын болса, бұның ешқандай қауіптілігі жоқ. Ал егер өкінішке орай адамдардың барлығы осындай емес болғаннан кейін, бұның ішінде мысалға қазір көп нәрсені білмейтін адам бар. Ол мысалға пайымдай алмайды. Ол әр нәрсенің артынан кетуі мүмкін. Осы тұрғыдан қараған кезде бұл өте қауіпті. Жақсы. Дәл осыған байланыс ұштас ой сұрағым келіп отыр. Мысалға мен де сіз де басқа адамдар да әлеуметтік желіні қолданатын өз пікірлерін жаңа айттық үнін қосып жатады. Ол кез келген қоғамдағы болған мәселе туралы, болайын деп жатқан мәселе туралы, өткен мәселе туралы, болмаса сол нақты мезеттегі деген сияқты. Осы жекелеген адамдар, жеке адам қаншалықты бір объективті бола алады? Қаншалықты ол объективтіліктің көрсеткіші? Енді ол мен неге Бейбіт Сарыбай жазды екен деп сенуім керек, болмаса иланып қалуым керек. Ол Бейбіт көрсеткіш емес қой, болмаса Ерлан көрсеткіш емес. Ол рас нәрсе. Бұл бір газет болса, бір қоғамдық редакция алқасы болса, бір ақылдастар алқасы болса, ол бөлек әңгіме. Ал бұл жекелеген адамдардың бір қолындағы дүние ғой. Осы тұрғыдан келген кезде енді жаңа біз жоғарыда газеттің дәл қазіргі уақытта бір уақыттың өтіп бара жатқанын айттық қой. Осы тұрғыдан келген кезде міне газеттің қарабасы хан болады. Көріп отырмыз ғой. Сол кезде мысалы қалай бұл кезіндегі бүкіл қоғамдық пікірді газет тудыратын. Газет тұтас бір ұжымның оқыған, тоқыған, жинақталған 15-20 адамның түйінделген көзқарасы еді. Рас. Менің айтқан барлығы ақиқат емес, және басқа да бір адамның айтқаны ақиқат емес. Әркімнің өз шындығы бар. Әркім өзінің қалағанын алады. Біз енді дәл қазіргі кезде уақыт сондай болып тұр. Уақыт сондай болып тұр. Біз енді ағысқа қарсы аға алмаймыз. Сондықтан қалай қаламайық, кейде бір көңілімізге тура келеді. Сондықтан жаңағыдай ол бір ұлы майдан емес шығар, ақпараттық соғыс емес шығар, бірақ дегенмен бір кішігірім тартыс. Сол тартыста енді қалғадырымыз жеткенше мысалға
өзімдікін дәлелдеп қалу, өзіңнің шындығыңмен жүру, өзіңнің бір арманыңды іске асыру. Жақсы. Беке, әңгіменің ауанын сәл басқа тарапқа бұрсақ. Алматыны бір шығармашылық, бір орта дейміз, мәдени астанамыз деп айтып жатамыз ғой. Осы мәдени астанамыздағы бір шығармашыл, бір элитаға, элитаның бір өкілісіз. Үйсіп айтсам болам. Осы сіздің буынның азаматтарына менің бір үнемі қойып жүретін бір сұрағым бар. Осы әр дәуірдің бір шығармаларын оқып отырсақ, сол бір заманның бір жүрек дүрсілін сезінгендей боп, сол 40-шы жылдардағы соғыстан кейінгі бір тың игеру заманының қиындықтарын, болмаса 70-80-ші жылдардағы бір ауылды көзіміз елестетіп отырып оқыдық. Осы қазіргі сіздің тұстастарыңыздың шығармаларынан кейін бір 2100-ші жылы мекен, осы қазіргі заманды кейінгі ұрпақ көре ала ма? Сезіне ала ма? Осы қазіргі қазақтың бір мұң мұқтажын, осы қазіргі қазақтың бір қуанышын, бір жүрек лүпілін ұғына ала ма? Мен оған сенемін. Қазір байқалмауы мүмкін, болашақта бұл сезілет байқалады. Кейін болашақта Ерлан Жүністің өлеңдерінен бүгінгі күннің суреті көрінеді. Мысалы, Ерлан Жүніс, мен мысалы жай әшейін айтып отырған Ерлан Жүніс деген, сол Ерланның айналасындағы 30-40 ақынның қосындысы ғой, сол Ерландап отырған, Ерлан айтса 30-40 ақынның басындағы жағдай. Мысалға деп айтайын, өзімде бір ғана мысалға жаңа Рауға Шертегүл дейді деген әңгімемде, мысалға осы Алматы қаласындағы жас жазушының және балабақша тәрбиеленушісінің, мектеп оқушысының бір күндік өмірі. Сол жерде мысалға жаңағы жас жазушы кішкентай қыздан сұрайды, қайдан келе жатырсыңдар? Саябақтан келе жатырмыз. Мамам ақша берген, мен 90-дық қорытындыға тек қана 5-ке шығамын деген, 5-ке шыққаным үшін мамам сол әдесінде тұрып бізге ақша берді, біз соған қыдырып келе жатырмыз дейді. Сенінген сұрайды, әкең не болып істейді, шешең не болып қызмет атқарады деген сияқты. Сол кезде жаңа қыз айтады. Сіз ойлап қалған шығарсыз, мен мынау тақылдап сөйлеп тұрғаныма қарап бір қызметкердің қызы екен деп ойлап қалған шығарсыз. Жоқ. Менің әкем автобус айдайды, шешем сол автобуста билет тексеруші. Екеуі біз ұйықтап жатқан кезде кетеді, біз ұйықтап қалған кезде келеді. Олар бізді тәрбиелеп жатқан жоқ, олар бізді бағып жатыр, біз өзімізді тәрбиелеп жатырмыз дейді. Бүгін мысалы заманның көрінісі. Әке, сіз үшін бір әлемдегі ең жақсы жер қайсы? Әлемдегі ең жақсы жер, бұл ешқандай да бір жасандылы, жасанды емес, бұл бір қатып қалған заңдылық емес, өзіңнің дейінгілердің айтқан сөзін тыңдап алып, өзіңнен кейінгілерге айту емес. Шын мәніне келген кезде әлемдегі ең керемет жер ол менің туған жерім, ол менің ауылым. Шын мәніне келген кезде әркімнің туған жері Мысыр шәрі дейді ғой. Осы тұрғыдан қараған кезде де менің ауылым әлемдегі ең керемет жер болатын еді. Өйткені ол мен туған ауылым болған үшін, егер ол жерде таза құм бағана болатын болса да, шөл дала болса да, мысалға қарап тұрсаңыз, ол мен үшін әлемдегі ең керемет жер болатын еді. Биік тау, ең құзар шыңынан ала жаздай қар кетпейді. Биік тау, әсем табиғат, салқын ауа, таза ауа, қандай әдемі, қарағайлардың ортасы, керемет жер. Ал енді сондай жерде туып өсіп, әлемдегі ең керемет жер деп басқа жерді атап отырсам, шетелдің бір жерін атап отырсам, немесе Қазақстанның басқа бір жерін атап отырсам, онда ыңғайсыз та болады. Шын мәніне келген кезде әлемнің екінші кереметі Алматы шығар деп ойлаймыз. Неден қорқасыз? Мезгілсіз өлімнен қорқамын. Мынандай нәрсе, мезгілсіз өлім дегенде бір адам қай жасында, қандай жағдайда дүниеден қайтса да деймін де, бір аурулар болады ғой, бір қатты ауру, үлкен ауру емес, шын мәніне келген кезде бір ауру болады ғой. Сондай аурумен қайтқан адамдардың мен өз басым былай тәубе десе екен, шүкір десе екен деп тұрамын. Өйткені ол мына дүниеден арғы дүниеге кетіп бара жатқанын сезеді ғой, шын мәніне келген кезде сезеді.
сол кезде ол айтатын аманаты да бар, біреуден сұрайтын кешірімі де бар, ақылы да бар, соның барлығын айтып қалады. Шын мәніндегі кезде қоштасып қалады, әр нәрсені есіне алып. Мысалға шын мәнінде кіріп шығып жүрген баласын қайта қайта бетіне сүймеуі мүмкін. Мысалға соны, мысалға жанарымен, көзімен аялап жатады, аймалап жатады. Солда мысалға қоштасу кәдімгідей мейірі қанып кетеді. Ал кейде мысалға адам өлім деп ойламайды. Мысалға өлім туралы ешқандай ойы жоқ, алдында кем дегенде 10 жылды 20 жылды жоспарлап қойған. 10 жылды 20 жылды жоспарлап қойған. Мен осы жүгіріммен жүре беремін деген сияқты. Бірақ денсаулығы да бар, бәрі керемет, ешқандай ойлайтын жағдай жоқ. Бірақ жазым деген аяқ асты, бір ғана мысалы көлік апаты ол адамды сол сәтте ойламаған жерде, мысалға сол сәтінде мысалға алуы мүмкін. Көлік апаты емес, жайдан жай адамның жүрегі тоқтап қалуы мүмкін. Ол ойламайды. Сол кезде ол не ешкіммен қоштасып үлгермейді, не біреуге аманатын айта алмайды, не біреуге арманын айта алмайды. Ең құрмаса деймін де, ең құрмаса кәдімгідей өткен кеткеніңе, бекер кеткен, зая кеткен уақыттарың үшін шын өкініп, шын қайғырып, Алладан бір кешірім сұрап үлгеретіндей уақыт болса екен деймін де адамдардың. Сол қорыққанда, мысалға мезгілсіз өлім дегенім сол жағындай. Қандай өкінішіңіз бар? Қандай өкініш? Менде өкініш тіршілікке қатысты ешқандай өкінішім жоқ. Тіршілікке қатысты. Мысалға біреулерде өкініш болуы мүмкін. Осы мамандықты бекер таңдаптым, осы жарды бекер таңдаптым, осы жолды бекер таңдаптым дейтіндей менде өкініш жоқ. Мен жалпы тағдырыма риза адаммын. Тағдырыма риза адаммын. Таңдаған жолыма да өкінбеймін, таңдаған жарыма да өкінбеймін. Қазір сүріп жатқан өміріме де өкінбеймін. Бірақ білем, кейде осы жүрісім болашақта өкініш тудырады ау деп қорқам. Өкініш тудырады ау деп қорқам. Өйткені өкінбес ғұмыр кешіп, өкіндірмес іс тындыру әр адамның міндеті ғой. Бірақ білеміз кейде бір тәртіпке бағына алмай жүрген шығармыз. Мүмкін бір нәпсіні жеңе алмай жүрген шығармыз. Осы үшін болашақта өкінуі мүмкін. Ал қазір бір қатты бір үлкен өкінішім бар деп айта алмаймын. Егер өкінішім бар болатын болса, осыншама уақытымда зая кетіп жатқанына өкінемін. Шын мәніндегі кезде зая кетті. Қаншама уақытым зая кетті. Мен сол уақыттарда үлкен іс тындыруыма болатын еді. Қандай арманыңыз бар? Арман, енді ол арман деген бала кезде айтатын еді ғой, арман деген бір тау бар, бірінен ассаң бірі бар дейді де. Иә. Ондай емес. Енді мысалға әр нәрсені армандай беретін жастан кеттік қой. Шын мәніндегі кезде бір ғана арманым бар. Армансыз өлсем екен деген. Бәрекелді өке. Осылай уақыт бөліп біздің студиямызға келгеніңізге алғыс білдіреміз. Өміріңізге береке тілейміз, кәсібіңізге табыс тілейміз. Рахмет сізге. Рахмет. Осымен бізге бөлінген уақыт өз мәресіне жетті. Естеріңізге сала кетейік, бүгін біздің студиямыздың қадірлі мейманы болған Қазақстан Республикасы Жазушылар одағының әдеби қызметкері, жазушы Бейбіт Сарыбай. Ал біздің сұхбатымыздың ықшамдалған жазбаша нұсқасын Республикалық Жас Қазақ ұлттық апталық газетінің алдағы нөмірлерінен оқи аласыздар. Ал бұл жарты сағат жақсымен өткен жарты сағат болды деп үміттенеміз. Аман сау болыңыздар.